Қазақстандықтар бүгін ел президентін сайлайды. Ең маңызды шешімді анықтайтын уақыт жақындады. Дина Нұрпейісова атындағы Кіші өнер академиясында орналасқан нөмірі 8-ші сайлау учаскесінде жұмыс қарқынды жүруде. Әріптесім Раушан Нұрболаттың бейнематериалында. Қазақстанда президент сайлауы 7-ші мәрте өтіп отыр. Өңірімізде таңғы 7-ден бастау алған нөмірі 8-ші сайлау учаскесінде дауыс беру құқығына ие 1059 адамның тең жартысы өз таңдауын жасап үлгерген. Қазақстан Республикасының президентін сайлау үшін дауыс беруге философия ғылымдарының докторы Өмірбек Бекежан да келді. Биылғы сайлаудың басты жаңалығы үміткер 7 жылда бір рет қана сайланады. Бұл президенттің ел билігінде ұзақ мерзімге қалуға, мемлекетті бір тұлғаның иеленіп алуына жол бермейді. Бұл өзгеріс халықтың қалауы дейді дауыс беруге келген ғылым докторы. Сөйлейміз Қазақстанға көптеген жаңалықтар, өзгерістер келу керек. Экономикалық өміріміз жақсару керек. Саяси өмірде демократиялық бағыттағы өзгерістер келу керек. Демократиялық институттар толыққанды жұмыс істеу керек. Сонымен қатар бұл сайлау мен әсіресе ойлаймын жастардың болашағымен көп байланысты ғой деп. Жастардың болашағында елдің экономикалық өмірінде, әлеуметтік өмірінде үлкен жаңа өзгерістер, тың жетістіктер, жаңа мүмкіндіктер келуі керек. Мен ойлаймын бұл сайлаудың ең басты біз күтіп отырған үміттің бірі осы. Биылғы сайлаудың дауыс беру парағы да ерекше. Президенттікке үміткер 6 кандидаттың есімінен бөлек бәріне қарсымын деген жауап та бар. Ал сайлау учаскесіндегі заңдылықты саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдардың өкілдерінен құралған байқаушылар қадағалап отыр. 8-ші сайлау учаскесінде таңертеңгі сағат 7-ден бастап бақылаушы болып отырмыз. Бұл сайлауда ондай бақылаушы болып отырған кезімізде ондай олқылықтар ештеңелер байқалған жоқ. Қазіргі таңда дауыс берушілердің саны 350-ден аса тұрғындар келіп дауыс берді. Әлі де кешке дейін дауыс беру жалғасып жатыр. Әрбір Қазақстанның дауысы біз үшін маңызды. Саяси науқанға дауыс беру кешкі сағат 20:00-ге дейін жалғасады. Әзірге нөмірі 8-ші сайлау учаскесі тұрғылықты мекен жайы бойынша тіркелген тұрғындарды күтеді. Раушан Нұрболат, Тілек Қабылғұмаров, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.